Армысыздар, студияда Арай Алдоңғар. Қарашаның 4-ті бейсенбіге арналған ауа-райы болжаммен таныс болыңыздар. Қазақстанның солтүстік және орталық өңірлерінде күн ашық. Ауа температурасы күндіз -6 градус, ал түнде -6-дан 12 градусқа дейін аяз. Көкшетауда күн райы ашық, күндіз -3 градус, түнде 8 градус нөлден төмен. Қостанайда да күн ашық, ауа температурасы күндіз 0 градус, түнде -6 градус. Петропавлда сынап бағанасы күндіз -3 градусты, түнде -9 градусты көрсетеді. Павлодарда көшпелі бұлт шығады, күндіз -6 градус, түнде -12 градус аяз. Қарағандыда күн райы ашық, ауа температурасы күндіз -6 градус, түнде -10 градус. Ауа райы мамандарының болжауынша, Қазақстанның батысында көшпелі бұлт шыққанымен жылы. Ақтөбеде күн ашық, күндіз +7 градус, түнде 1 градус нөлден жоғары. Оралда көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз +11 градус, түнде +5 градус. Атырауда да көшпелі бұлт шығады, сынап бағанасы күндіз +12 градусқа дейін көтеріледі, ал түнде +7 градусқа дейін төмендейді. Ақтауда күн бұлтты, аздап жаңбыр жауады, күндіз 15 градус жылы, түнде +10 градус. Қазақстанның оңтүстік өңірлерінде күн райы ашық, сынап бағанасы күндіз +2-ден +13 градусқа дейін көтеріледі, ал түнде 0-ден -6 градусқа дейін төмендейді. Түркістанда күн ашық, ауа температурасы күндіз +11 градус, түнде +4 градус. Қызылордада күндіз +7 градус, түнде 3 градус нөлден жоғары. Шымкентте күн райы ашық, ауа температурасы күндіз +13 градус, түнде +3 градус. Таразда да күн ашық, сынап бағанасы күндіз +6 градусты, ал түнде 0 градусты көрсетеді. Талдықорғанда қар аралас жаңбыр жауы ықтимал, күндіз +2 градус, түнде 6 градус нөлден төмен. Қазақстанның шығысында күн бұлтты және суық. Өскеменде көшпелі бұлт шығып, аздап қар жауады. Ауа температурасы күндіз -8 градус, түнде -13 градус аяз. Семейде де көшпелі бұлт шығады, күндіз -8 градус, түнде 11 градус нөлден төмен. Алматыда көшпелі бұлт шығады, сынап бағанасы күндіз +3 градусқа дейін көтеріледі, түнде -3 градусқа дейін төмендейді. Елордамыз Нұр-Сұлтанда күн ашық болғанымен суық, жауын-шашынсыз. Күндіз -5 градус, түнде 9 градус нөлден төмен. Хабар телеарнасының метео қызметі сіздерге көтеріңкі көңіл күй мен зор денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңізді және жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.